Мақтарал ауданында 25-ші шілдеден бастап, бастау бизнес жобасы шеңберінде кәсіпкерлік негіздеріне арналған оқытудың тетігі курсы басталды. Онлайн түрде өткізілетін курстан өткен қатысушылар ұлттық жоба шеңберінде бизнес идеяларды іске асыруға арналған қайтарымсыз грантты алуға үміткер бола алады. Жалпы қайтарымсыз қаржыны алудың критерийлері қандай? Оңай жолмен мемлекет қаржысына қарық боламыз деп, алаяқтардың арбауына түсіп қалғандар саны неге азаймай тұр? Алдағы сюжетте. Мемлекет тарапынан берілген мүмкіндікті оңтайлы пайдаланып, өз кәсібін ашуға ниеттілер қатары көп. Осы мақсатта Мақтарал аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне ағылып жатқан халықтың қарасы қалың. Қайтарымсыз грантқа ие болу үшін алдымен қатысушының кәсіпкерлік негізіндегі сертификаты болуы шарт. Ал сертификаты жоқ азаматтар бастау бизнес оқу курсына қатысуға өтінім жібере алады. Барлығы онлайн түрде жүзеге асады. Оқуға 14 күндік бастау бизнес кәсіпкерлік негіздері бойынша оқуға Бизнес Эмек Кезет деген сайт арқылы өтініш тапсырылады. Мәртебесі, өтініш тапсырушы азаматтарының мәртебесі сол сайтта автоматты түрде анықталады. Мәртебесі сай келіп өтініш құжаттар қабылданған жағдайда Skills Эмек порталына автоматты түрде өткізіледі. Оқу барысы Skills Эмек порталында жүзеге асырылады 14 күн бойы. Биыл аудан көлемінде қайтарымсыз грантпен 214 адамды қамтамасыз ету жоспарланған. Оның бірінші легінен 18 азамат ие болып, бүгінде өз істерін бастап үлгерген. Ал екінші легке өтінімдерді қабылдау 9 тамызда бастау алады. Оған белгілі бір санаттағы жұмыссыз деп тіркелген азаматтар қатысады. Грантқа қатысушылардың бірнеше санаттарға сай болу керек. Ол атап өтсек, біріншісі 29 жасқа толмаған жастарымызға басымдылық береді. Екіншісі атаулы әлеуметтік көмекті алушылар тізімінде болады. Үшіншісі көп балалы отбасылар. Төртіншісі асыраушысынан айырылған жағдайдағы төленетін әлеуметтік жәрдемақыларды алушылар. Бесіншісі қоныс аударушылар. Алтыншысы қандастарымыз және де еңбекке қарсы көрсетілімдері жоқ мүгедектігі бар адамдар қатыса алады. Сегізінші топ бұл мүгедектігі бар баласы болмаса балаларды тәрбиелеп отырған адамдар осы бағдарламаға қатыса алады. Бизнес идеяны іске асыру үшін берілетін 1 миллион 200 мың теңге көлеміндегі грант кім-кімді болсын қызықтыратыны анық. Аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Мұхтар Ажығабылов қайтарымсыз грант оңды-солды ақша үлестіру емес, екі қолға бір күрек таба алмай жүргендерді кәсіпке тартып, ауданның жұмыссыздық деңгейін төмендету мақсатын көздейді деп түсіндірді. Өкінішке орай, бұл қаражатты грантты алып бір өзінің жеке басына, отбасына қолданып, сөйтіп ойында бар азаматтарда жоқ емес. Сол үшін біз халықты мынандай нәрсеге шақырғым келеді. Бұл қаражатты алғаннан кейін кәсібін дөңгелетіп, жұмысын жүргізіп, мемлекетімізге ертең салығын төлеп, келесі жылдары қасына тағы да бірнеше жұмысшыны алып, соларға айлық төлейтін мемлекеттік бағдарлама. Осының аясында ертең біздің мекеме болады және де басқа да құзырлы органдар тексеріп тиісті шара қолданады, егер қаражат өз нысанасында пайдаланбаса. Мамандар дерегіне сүйенсек, ауданда қайтарымсыз қаржыға қарық боламын деп алаяқтарға алданған тұлғалар да аз емес. Оңай жолмен мемлекеттен қаржы алып береміз деген сөзге еріп, алаяқтардың арбауына түсіп, опық жегендердің кейпіне түспеу үшін жауаптылар тұрғындарды сауатты болуға шақырады. Мақтарал ауданы бойынша биыл 2022 жылдың 6 айында 3 азамат алаяқтық қылмысы бойынша жауапқа тартылды. Оларға күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы таңдалды. Яғни қамауға алынды 3 азаматта. Мысалға айтатын болсақ, бір азаматқа 30 азаматтан ақша алып, қазіргі таңда қамауда отыр. Мемлекеттен бөлінген барлық гранттарды, жаңа бөлінетін ақшаларды ол ешкімнің көмегінсіз онлайн түрде алуға болады. Мақтарал ауданынан Перизат Ортай, Азат Нысанбаев, Ербол Мақашев, жаңалықтар.